Бенилі өнер мұражайында біздің Афон фотокөрмесі ұйымдастырылды. Онда Грециядағы православиелік христиандар өмір сүретін қасиетті Афон тауында жасалған суреттер бенеленген. Авторы Ташкентте туылған, бүгінде Афон жерінде өмір сүретін Костас Асимес. Ол келі саналатын діни мекенді суретке түсіруге рұқсат алған жалғыз адам. Айту керек, Қазақстан, Украина, Ресей елдерінің 40 қаласында көрсетілген көрмені петропавлықтар бір ай бойы тамашалай алады. Петропавлдықтардың назарына ұсынылған біздің Афон көрмесінде 125 туынды қойылған. Олардың барлығы Грецияның қыратты мүйісінде орналасқан христиан әлеміндегі киелі саналатын Афон тауында түсірілген. Әлемдегі ең ірі православтық монахтық бұл мекенге әркімнің баруына да рұқсат жоқ. Ал суретке түсіруге тек жалғыз адам Костас Асимеске рұқсат етіліпті. Өкінішке қарай Костас Асиместің өзі Петропавлға келе алмады. Ол Афон жерінде өмір сүреді. Суреттердің авторы келе таудағы ғибадатханаларының саңғасы тарихын ашып таныстыруды көздейді. Келе тауда менде болып қайттым. Жанға жайлы әдемі жер. Афон тауында гректердің, серптердің, румындар мен орыстардың, сондай-ақ басқа да ұлт өкілдері, яғни православие әлемі діншілдерінің 20 монастыры бар. Олардың барлығының суреті мына қабырғаға ілініпті. Мәселе, мына Свята Пантелеймова орыс шіркеуіне көрменің авторы Костас Асимес мүшелік етеді. Ал бұл суреттер топтамасы Афон қарттары деп аталады. Мұнда қасиетті жерді мекен еткен 100 жастан асқан қариялар бейнеленген. Сондай-ақ фотограф монахтардың күнделікті өмірінде суретке түсіріп отырған. Афон тауының ерекше дәстүрі бойынша ол жерге әйелдердің кіруіне тыйым салынған. Сондықтан картиналардан нан салып, киім тігіп, дастархан жайып жатқан ерлердің суретін көре аласыз. Келушілер фотокөрмеден бұдан өзге де көптеген қызықты мағлұмат алды. Афон деген жалпы енді мұсылмандарға Мекке қандай қымбат болса, православиялық діні ұстанатын адамдарға осы Афон деген қасиетті жер ерекше орында тұр. Сол себепті ол осы жердің қасиетті орындарыменен, ерекше сәулеттерін, тамаша табиғатын көпшілікке таныстыру үшін, көрсету үшін және осы дінаралық келісімді, конфессияаралық келісімді насихаттау бағытында жастарға тарихтың маңыздылығын жеткізу үшін сол мақсатта осы фотокөрмені ұйымдастырған екен. Впечатления от выставки очень хорошие. Көрме өте ерекше. Маған ұнағаны ол жердегі адамдар қарабасының жағдайын ойламайды, байлықты армандамайды, тек барлық әлемнің бейбітшілігін тілеп дұға етеді екен. Фотокөрме Ресей, Украина мен Қазақстанның қалаларында көрсетіліп келе жатыр. Оның ішінде Петропавл 41-ші қала. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.